Қаламаңдағы көлшіктер мен су қоймаларында шыбын шіркейдің алғашқы дер нәсілдері байқала бастады. Ғылыми топтың ұсынысымен мердігер ұйым аумақтарды улап жүр. Жүргізілген жұмыстың нәтижесіне ғылыми топпен қатар тұрғындар да баға беретін болады. Павлодар қаласы маңындағы су қоймалары арнайы ғылыми топ мүшелерімен зерттеле бастады. Алдын ала жұмыстар қай жерлерде дер нәсілдердің пайда болғанын көрсетті. В течение апреля месяца сәуір айы бойы дер нәсілдердің даму кезеңіне мониторинг жүргіземіз. 19 сәуірде алғашқы дер нәсілдерді Металлург, Зеленстрой, алюминий зауыты маңындағы су қоймаларында анықталды. Қазір арнайы экологиялық аймақтағы су қоймаларын өңдеп жатырмыз. Зерттеу кезінде химиялық тәсілмен өңдеуді қажет ететін шыбын шіркейдің дер нәсілі бар екені белгілі болды. И водоемы близлежащих Зеленстроя там и в сторону алюминиевого завода. Эти водоемы все мы обработали. Бұдан бөлек қала маңындағы су, дренажды су қоймалары, шағын өзендер арнайы ертіндімен өңделеді. Өңдеу жұмыстарымен мердігер ұйым айналысады. В этом году у нас... Биыл бізде биарин препаратының 1500 литр алынды. Екінші препарат авицин. Сондай-ақ биологиялық бактицид препараты бар. Бактицидті ғылыми топтың ұсынысымен ғана қолданамыз. Яғни химиялық ертіндімен Ертіс өзені маңында жұмыс жасауға болмайды. Бактицид будем использовать. Аумақтарда 30 адам жұмыс жасайды. Қажеттілік болса өндеушілер саны артатын болады. 4 термогенератор жұмылдырылған. Жалпы биыл қала маңындағы улау жұмыстарына бюджеттен 72 миллион теңге қарастырылып отыр. Ғылыми топтың шешімі бойынша қаржыландыру жүргізіледі. Осылайша тиімділік бермеген аумақтар қайтадан өңделеді. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.